Новый случай издевательства над детьми на юге Казахстана. Няня чуть не забила до смерти детей. Одному 2 годика, другому 4. Қазір білдіршіндер жансақтау бөлімінде өмір үшін арпалысып жатыр. Дәрігерлердің айтуынша үлкеннің жағдайы тымауыр. Об этом и многом другом в нашем выпуске. Сіздермен бірге студияда Ақсауле Әлжан және Сергей Герге. Амансыздар ма? Здравствуйте. Мои корреспонденты 7 News расскажем о самых заметных событиях понедельника 9 февраля. Кескелгеннің қалтасынан табылатын жасырын камерасы бар шағын құрылғылармен ешкімді таң қалдыра алмайсың. Бұл тектес жабдықты еркін сатып алуға да болады. Бірақ байқамасаңыз, мұндай қарапайым қадам орға да түсіру мүмкін екен. Шпионские игры, как выясняется, могут стоить свободы. В частности, речь пойдет о миниатюрных устройствах видеонаблюдения. Такие гаджеты способны посадить своего владельца в тюрьму. Причем не только продавца, но и покупателя. Почему, расскажем во второй части выпуска. Обязательно дождитесь. Жақсы ол туралы кейінірек, ал әзірге бүгінгі күннің ең қызықты жаңалықтарына назар аударыңыздар. Хайуанда бармайтын қаты кездік. 6 ақпан күні, таңғы сағат 10-11 шамасында, 500 балаларын апа түсті бізге, реанимация бөлімшесіне өте ауыр халде. Сол күні дәл осында жарақаттармен бүлдіршіннің 2 жасар інісі де реанимацияға түскен. Балаларды соққыға кім және не үшін жұқты, ол туралы тікелей байланысқа шығуға дайындалып жатқан тілшіміз хабарлайды. Қыстың қыңылтыр мінезі сапарлаған жолаушылардың жолын жабуда. Жер-жерлерде далада қалып қойғандар құтқарылып жатыр. Ал Жамбыл облысында жан түршігерлік апат болып, 10 адам қаза тапты. Қызмет бабында жүріп кенеттен қаза тапқандардың өмірі қаншаға бағаланады. Қазақмыс корпорациясы ұшақ апатынан көз жұмғандардың отбасыларына өтемақы төлейтін болды. Мұқағали Мақатаев тірі болса бүгін 84-ке келер еді. Қазақ ғаламторы ақынды қалай еске алып жатыр. Шолушымыздың топтамасын күтіңіздер. Хабарымызды жан түршігерлік жаңалықтан бастаймыз. Шымкентте бала күтуші әйел 2 бүлдіршінді өлімші етіп сабап тастаған. Анасынан аманат етіп алған сәбилерге 33 жастағы келіншек қорлық көрсеткен дейді прокурорлар. Қазір 2 бүлдіршінде аурухананың жансақтау бөлімінде жатыр. Бала күтушінің не себепті осындай әлімжеттікке барған тілшіміз Мақсат Жақсыбайұлы білуге тырысты. Ол қазір бізбен байланыста. Мақсат, бала күтушінің мұндай сорақылығы қалай белгілі болды? Яқсауле, бұл әрекеттің әшкере болуына 4 жасар қыздың ауыр дене жарақаттарымен облыстық балалар ауруханасына жеткізілуі себеп болған. Бұны көре салып, дәрігерлер бірден полицияға хабар беріпті. Погондылар мекен жайды анықтай келе тағы бір 2 жасар сәбидің соққыға жығылып жатқанын байқаған. Тәртіп сақшылары бұл нәрестенінде ауруханаға жеткізеді. Сөйтіп қазір қос бүлдіршінде жансақтау бөлімінде жатыр. 5 жасар баланың жағдайы өте ауыр халде, өміріне өте қауіп, үлкен қауіп төніп тұр. Себебі баланың қазіргі өте жағдайында кома 3 дәрежесінде, бірақ әлі баланың беті бері қараған жоқ. Екінші баланың жалпы жағдайы жаман емес, орташа қалыпта. Бүгін таңда ол балада жансақтау бөлімінде реанимацияда қалады. Ертеңдері бөлімшеге ауыстыруымыз мүмкін. Оның өміріне қауіп жоқ. Бүлдіршіндердің екеуі де басынан ауыр соққы алған екен. Денелерінің сау бөлігі қалмаған. Бет аузы мен аяқ қолдары көгеріп, жарланған тұстары жетерлік. Қазір осындай аяусыз бопсалауға байланысты бала күтушінің үстінен қасақана ауыр дене жарақаттарын салу дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалып, абақтыға жабылған. Бұл жағдай бойынша қылмыстық іс қозғалып, 106-шы бап пен қылмыстық кодексі бойынша қылмыстық іс қозғалып, іс шарасы жүріп жатыр. Гүлшақыра деген келіншек изоляторға, уақытша изоляторға қамалып, қазір бас шарасы, санкциясы шешіліп жатыр. Құзырлардың айтуынша күдікті 2 бүлдіршінді шулап, тынышын бұзған соң сабаған екен. Бір айта кетерлігі, бала күтушінің өзінің бақандай 3 баласы бар. Мақсат, балалардың ата-анасы сонда қайда болған?
Негізінен анасы бүлдіршіндерді өткен айда, яғни қаңтар айында күтушінің қарауына берген. Өзі шалғай жерде жұмыс істейтін жалғыз басты келіншек 70 000 теңге ақы төлеп, сәбилерін күтушінің үйіне тастап кеткен. Ол қызын соңғы мәрте 27 қаңтарда көрген ананың қазір өзде тергеліп жатыр. Айта кету керек, бұл жыл басынан бері сәбилердің ересектердің қорлық көріп, соққыға жығылған оңтүстіктегі осымен екінші оқиғасы болып отыр. Ақсәуле, менде бар ақпарат әзірге осы. Рахмет, Мақсат, хабар күтеміз. Жамбыл облысында жолаушылар автобусы апатқа ұшырап, 10 адам тіл тартпай кетті. Қайғылы жағдай Мойынқұм ауданындағы Шығанақ станциясына 20 шақырымда жерде болған. Қаза тапқан 10 адамнан бөлек тағы 4 жолаушы жарақат алыпты. Олар Приозерск қаласының ауруханасына жеткізілді. Зардап шеккендердің арасында аяғы ауыр келіншек те бар. Қазір жараланғандардың екеуі Балқаш қаласына ауыстырылса, бір азамат Алматыға жіберілді. Астанадан Шымкентке шыққан автобуста 2 жүргізушімен қоса 51 жолаушы болған. Мамандар алдын ала болжамы бойынша 24 жастағы жүргізуші көк тайғақта рөлге ие болмай қалыпты. Он адамның өмірін жалмаған апатқа қатысты қазір бірқатар сот сараптамалық тексеріс тағайындалды. Автобустың үш жолаушысы Приозерск қаласының аудандық ауруханасына жеткізілді. Автобус жүргізушісі уақытша ұстау изоляторына қамаққа алынды. Қазіргі таңда көз жұмған 10 адамның тұрғылықты жері анықталуда. Апат себебі болған көктайғақ алдағы күндері бұдан да үдеуі мүмкін. Қазақстанда алдағы күндер жапалақтап қар жауып, соңы көктайғаққа ұласады. Синоптиктер осылай деп отыр. Дәл қазір еліміздің барлық дерлік өңірлерінде қар көшкінінің астында қалған көліктер аршылып, жолда қалған адамдар құтқарылуда. Бораның зардабын тапқан тұрғындарға енді төтенше жағдай қызметкерлері телефонға жіберілген хабарлама алысымен жолға шықпауды ескертті. Қыс қабағын жазар емес, қардың қалыңдығы соншалықты, бульдозерлердің өзі ұшқынып жолдарды әрең тазалап жүр. Жел күшейіп, тас жолдар қалың қардың астында қалған. Әйтекеби және Хромтау аудандарында маңызы бар жолдарда қалып қойған адамдар құтқарылды. Хромтау ауданында жеңіл көлікпен жоғалып кеткен екі адамды іздестіру жұмыстары жүргізілді. 60 адам, оның ішінде 4 бала құтқарылды. Айдала түгілі ауыл ішінде көліктер батып, жолға шыға алмай әлек. Ал Ақмола облысында боранды күні жолда қалған 120 адам құтқарылды. 40-қа жуық көлік қар құрсауынан шығарылған. Кеше кешкісін Ақмола ауылы маңында 25 жолаушысы бар автобус сынып қалған. Ішінде 15 адам бар, тағы бір жолаушылар көлігі мен 45 жолаушысы бар бірнеше жеңіл көлік айдалада қалып қойған жерінен қауіпсіз жерге шығарылды. Ал бүгін таңертең 23 адам аман қалды. Олардың ішінде 2 жүкті әйел мен 1 кішкентай бала болған. 5-еуі аудандық емханаға жеткізілсе, қалғандары үйлеріне жіберілді. Ұйтқыған боранның кесірінен аршылған жолдар қайта-қайта қарға бөгіп, көліктерге кедергі болып жатыр. Қарлы бұрқасынның салдарынан солтүстік қазақстандықтар да әбігерге салынуда. Құтқарушылар аязды күні түнде бұзылып қалған автобустың жолаушыларын аман алып қалыпты. Айтуларынша, түнгі сағат 3-те Ақжар аудандық ішкі істер бөліміне 2 ер адам барып көмек сұраған. Олар Омбы Көкшетау бағытында көліктерінің Талшық ауылына 5 шақырым қалған жерде сынып қалғанын айтқан. Бүрсен қаққан 20-дан астам жолаушы жылы жерге жеткізіліп, ыстық тамақ беріліпті. Жолдар аршылды. Жамбыл және Айыртау аудандарында тіпті жеңіл көліктер жолда қалды. Оны жолаушысы бар 7 автокөлік қар құрсауынан шығарылды. Петропавл, Астана, Көкшетау, Розаевка тас жолдары жабық тұр. Айдаладағы жол бұлай тұрсын, петропавлдық тұрғын өз ауласындағы көлігін әрең аршып алды. Машинасында отырған кезде 3 қабатты ғимараттан опырылып түскен қар көшкіні көлікті басып қалған. Удари крышу замяло, как вот видите. И мне ударило по голове. То есть меня прижало крышей. Елімізде таяу күндері тағы да қар жауып, суылы қардың кесірінен көктайғақ болуы мүмкін. Қазақстан аумағында демалыс күндер байқалған аномальды жылу Сібірге жылжиды. Елдің солтүстік бөлігінде қар жауып, боран соғады. Қазақстанның оңтүстік және шығыс облыстары оңтүстік циклон ықпалында болатындықтан суылы қар, тұман, көктайғақ болуы ықтимал. Шығыста қар борап, күн суытады. Төтенше жағдай қызметкерлері Астана Қарағанды, Астана Көкшетау тас жолдарын жауып тастады. Индира Жылқайдарова, 7 News.
Қазақстанға келіп жатқан Ресейдің арзан тауарларына шектеу қойылама. Апта басталысымен бұл сұрақ қайта көтерілді. Оған еліміздің ауыл шаруашылық министрлігінің кезекті мәлімдемесі түрткі болды. Айтуларынша, Қазақстан мен Ресейдің ауыл шаруашылық министрлігінің өкілдері тауарларға шектеу қою туралы өзара келіссөздер жүргізуде. Себебі қазақстандық бизнесмендер ұлттық кәсіпкерлер палатасына жаппай шағымданып жатыр екен. Ресей рублінің құлдырауына байланысты көршілес елдерден келетін арзан өнім отандық кәсіпкерлердің тауарларына деген сұранысты күрт төмендетіп жіберген. Міне өздеріңіз көріп тұрғандай өнімдеріміз қоймада үйіріп тұр. Мынау шамамен 300 тоннадай құс еті. Ресей мен Белоруссиядан келген арзан құс еті мен жұмыртқа бізді бәсекеге қабілетсіз етіп тастады. Бұлай жалғаса берсе банкрот боламыз. Үкімет бір амалын қарастыруы керек. Сондай-ақ бүгін Қазмұнайгаз ұлттық компаниясының басқарма төрағасы Сауат Мыңбаев Ресейден әкелінетін арзан бензинге еш шектеу қойылмайтынын мәлімдеді. Тіпті Қазақстанда жанармай бағасы әлі де төмендеуі мүмкін деді ол. Дегенмен екі елдің де үкімет мүшелері нақты бір тауарларға шектеу қойылатынын ресми түрде растаған жоқ. Өткен аптада да Мәскеуде болған үкіметаралық жиында премьер-министрдің бірінші орынбасары Бақытжан Сағынтаев тауарларға шектеу қою туралы ешбір келіссөздердің жүргізілмегенін мәлімдеген болатын. Дәл қазір шағын жарнама, арнамыздан ауысуға асықпаңыздар. Көрсететініміз көп. Қасқыр азуынан әйелі құтқарып қалған шығыс қазақстандық азамат тағы да ауруханаға түсіп қалды. Оның өміріне қандай қауіп төніп тұр? Әлем назары тағы Путинге ауды. Ресей басшысы Украина бойынша Германия мен Франция дайындаған жаңа бейбіт келісімге келесе ме? Тараптардың талабы қандай? Ертең шешіледі. Ең жолы болғыш қазақ, Қытайдағы қандасымыз қасқағым сәтте байып шыға келді. Эфирде 7 News, студияда Ақсауле Әлжан. Енді жаһан жаңалықтарына ойысамыз. Украина бойынша келіссөздер жалғасуда, диалог өткен бейсенбіден бері күнде үздіксіз жүріп жатыр. Бүгін Вашингтонда АқШ президенті Барак Обаманың Германия канцлері Ангела Меркельмен кездесуі өтуі тиіс. Еуропа лидері мен Америка көшбасшысы Украинаны қаруландыру мәселесін қозғамақ. Зайнар, Құрама Штаттар расымен Киевке қару-жарақ бергелі жатыр ма? Халықаралық сарапшылардың айтуынша, батыс Ресей президенті Владимир Путинді келіссөздер үстеліне отырғызу үшін Украинаға әскери көмек беру туралы әңгімені әдейі таратқан. Ал Владимир Путин Украина бойынша Германия мен Франция дайындаған жаңа бейбіт жоспарға келісетін түрі бар ма? Ол туралы бұқаралық ақпарат құралдары не дейді? Келіспеске амал қалдырмай отыр. Себебі неміс канцлері Кремль басшысына шарт қойған. Ақпанның 11-де Минскіде өтетін саммитте Ресей президенті Украинаның шығысындағы ахуалды реттеуге бағытталған жаңа жол картасына келіспесе, Германия санкцияны күшейтпек. Не десек те Владимир Путин майданды тоқтату үшін Киев, Донецк және Луганск облыстарында қарулы операцияны тоқтатуы тиіс. Мұнымен қоса экономикалық блокаданы доғару керек деп санайды. Сонда Кремль басшысы Украинада басталған қырғынға қатысты жауапкершілікті АқШ-тың мойнына жүктеді. Айтпақшы, жаңа ғана белгілі болғандай, Қазақстан президенті Нұрсұлтан Назарбаев телефон арқылы Ресей президенті Владимир Путинмен осы мәселелер туралы сұхбаттасқан. Басты мәселе Қазақстан мен Ресей арасындағы тауар айналымы төңірегінде болыпты. Қос тарапқа да тиімді шешімдер қабылдау үшін үкіметке тапсырма берілетін болды. Сонымен қатар президенттер 11 ақпанда Минскіде болатын саммит кезінде Украинаға қатысты мәселелерде тиімді жолмен шешілуіне үміт артып отырған. Айтқан. Ал Грекия үкіметі экономикалық қиындықтарды жеңілдету жобасын ұсынды. Бірінші кезекте жаңа министрлер кабинеті қатаң үнемдеу саясатынан бас тартпақ. Осыған дейін кредиторлардың талабымен қолға алынған қатан үнемдеу саясатының салдары халыққа ауыр тиді. Енді біз Грекия экономикасының даму жолына түсетін келісім жасасамыз. Ципрас 4000 адамды жұмысқа қайта орналастырып, тегін тамақ үйлестіруді қалпына келтірмек. Электр жарығы бағасын арзандатып, ең төменгі жалақы мөлшерін 751 евро деп бекітпек. Есесіне салықтан жалтарушылармен күрес күшейтіліп, швейцариялық банктердегі гректердің есеп шоттары түгел тексерілмек. Сондай-ақ Ципрас мемлекеттік меншік объектілерінің сатылуына қарсы. Үкімет басшысының жаңа экономикалық жобасын министрлер кабинеті қоштап отыр. Біз ұстанып отырған саясат мемлекеттің және халықтың мүддесі үшін жасалуды.
Грекия шығындарын Германиядан өндіріп алмақшы. Белгілі болғанда, екінші дүние жүзілік соғыс кезінде Гитлер Афинадан қарыз алып қайтармаған. Енді заңгерлердің есептеуінше, Грекия Берлиннен 160 миллиард евро талап етуге құқылы. Франция Ниццадағы әскери патрульге жасалған шабуылдан кейін есін жимай жатып, бүгін Марсельде белгісіз біреулер Калашников автоматынан полиция көлігіне оқ жаудырған. Зардап шеккендер мен құрбандар туралы ешқандай ақпар жоқ, бірақ шабуыл премьер-министр Мануэль Вальстың шаһарға сапары қарсаңында болып отыр. Қаскүнемдер оқ өтпейтін кеудеше киіп, беттерін бүркеп алған. Қазір оқиға орны оқшауланды, полиция қызметкерлерді ұстау операциясын жүргізуде. Айдарым соңды қызықты ақпар, Перуде спортшы ит ғаламтор жұлдызына айналды. Үш жасар Бьюф атты бульдог, скейтборд, тебуді және серфинг тақтасына мініп толқымен жарысуды қатар меңгерген. Тіпті экстремалды спорт түрлерін орындауда өзіндік технологиясы бар болып шықты. Бьюфтың қожайыны келешекте жануарларға арналған спорт мектебін ашуды армандайды екен. Ал әзірге асырандысы екеу ғаламтор иірімдерін бағындыруда. Ақсәуле, бүгінге менің айтпағым осы болды. Мына Бьюф деген иттің жасағаны біздің ауылдағы ақтөстердің түсіне де кіріп шықпайтын нәрсе екен. Жақсы, рахмет, Зайнұр, біз хабарымызды жалғастырамыз. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаев белгілі жазушы Герольд Бельгердің қайтыс болуына байланысты оның отбасына көңіл айту жеделхатын жолдады. Ақпанның 7-ші жұлдызында қазақтың танымал жазушысы, аудармашы, қоғам қайраткері Герольд Бельгер дүниеден өзді. Жүрек сырқаты 6-шы мәрте сыр берген қаламгер жансақтау бөлімінде 17 күн жатты. Қосағының айтуынша, Гераға Ресейде тұрып жатқан жалғыз қызын күткен секілді. Ауруханаға келген оны көріп сәл жымиды дейді. Осыдан кейін жақындары жазушының беті бері қарайтын болды деп үміттеніпті. Алайда 81 жастағы Гераға сол күні жан тапсырды. Айта кетейік, сонау 1941 жылы Сталиннің жарлығымен Ресейден Қазақстанға жер аударылған отбасының ұрпағы Герольд Бельгердің қазақ тілін шебер меңгергені сонша ана тілімізде 25-ке жуық жинақ қалдырған. Қаламгер қазақ жазушыларының бірқатар шығармаларын орыс тіліне, ал неміс ақын жазушыларының жекелеген туындыларын орысшаға аударған. Герағамен қоштасу рәсімі ертең Алматыдағы Мұхтар Әуезов атындағы мемлекеттік академиялық драма театрында өтеді. Жамбыл облысында болған ұшақ апатынан опат болғандардың отбасына өтемақы төлететін болды. Қазақмыс корпорациясы апатқа қатысты үкіметтік комиссияның зерттеу қорытындысын күтпей-ақ осындай байламға келді. Ұжымдық келісімге сәйкес Қазақмыс корпорациясы қызметкерлердің жанұяларына 10 жылдың орташа жалақысы көлемінде бір реттік өтемақы береді. Бұған қоса Алпауыт компания қаза болғандардың кәмелетке толмаған балаларына 18-ге толғанға дейін жәрдемақы төлеп тұруды міндетіне алыпты. Сондай ақ қайғылы оқиғада жалғыз өзі тірі қалған Әсем Шаяхметоваға да өтемақы төленбек. Оның көлемі емдеу процедуралары аяқталған соң мәлім болады. Әзірге компания емге кеткен қаржыны төлеп отыр. Сонымен қатар ауруханада жатқан Әсемге ай сайын 750 мың теңгеден жәрдемақы бермекші. Оның туысқандарының Астанадағы жалдамалы пәтерлерінде науқас толық айыққанша Қазақмыс өзі төлейтін болып шешкен. Естеріңізге салайық, жуырда Әсем Шаяхметованың анасы қызының атынан компаниядан пәтер сұраған болатын. Семейде екі бірдей тұрғын тірідей жанып кетті. Жердегі кәріз құдығынан шыққан өртті алғаш тұрғындар аңдып қалып, төтенше жағдайлар қызметіне қоңырау шалған. Мамандар отты 1,5 сағатта ауыздықтады. Алдын ала болжам бойынша марқұмдар жылу құдықтарын мекен еткен. Ондағы өрттің шығуына жиналған қоқым-қоқ себеп болуы да мүмкін. В ходе тушения пожара было обнаружено два трупа. Одан екі адамның мәйтін шығардық. Шамамен 30-35 жаста. Қазіргі таңда тұрғылықты мекен жайлары анықталуда. Өрт 9 шаршы метр аумақты шарпыды. Ақтөбеде тағы да оқушы жоғалып кетті. Сыныптастарымен мұзға сырғанауға кеткен бала үйіне оралмаған. Осыдан кейін оның ата-анасы полицияға шағымданады. Тәртіп сақшылары мен туыстары бірлесе отырып, оқушыны шақырып іздей бастайды. 10 жастағы Ислам Қазбековтің суретін алып, бүкіл қалада іздестіру шараларын жүргізген. 12-ден 20 минут өткенде Ақтөбе қаласы ішкі істер басқармасының бастығының орынбасары өзі жеке шығып, осы патрульдеуге соның барысында Мега Ақтөбе ойын-сауық кешенінің
артында орналасқан мұз айдынның жанында жолда ешқандай қасында үлкен адам жоқ. Кішкентай баланың кетіп бара жатқанын көріп, соған барып атын сұраған кезде ол атының есімінің Ислам екенін айтқан. Осылайша арада 9 сағат өткен соң полицейлер Исламды туыстарына табыстады. Айта кету керек, Ақтөбеде бұған дейінде балалардың жоғалу деректері тіркелген еді. Былтыр 5 жасар Темірлан жоғалып кетіп, 2 жетіден соң мәйіті табылды. Ал Хромтау ауданындағы 15 жасар Леонид Ищенкодан әлі күнге дейін хабар жоқ. Ғаламтор атты әлемге қоныс аударып, монитордың әр жағында виртуалды өмір кешіп жатқан халықтың хабарын жеткізер айдарымызға кезек жетті. Оны сіздерге Кәусар Аяпберген қызы таныстырмақ. Кәусар, сөз өзіңде. Армысыз ағайын, бүгін ақиық ақын Мұқағали Мақатаевтың туған күні. Бүгін менің туған күнім, ой бәләй. Мұн адамдар неғып жатыр тойламай. Банкет жасап берер едім өзім ақ тәңірінің бір жартпай қойғанай деп. Тағдырынан алып кеткен мұзбалақ ақынымыз, өз атымен атасақ Мұхаметқали атамыз, тірі болғанда дәл бүгін 84 жасқа толар еді. Ешбір құрмет көрмей небары 45 жасында өмірден озған. Оның өзінен өлеңдері ғұмырлы болды, сол ғана көңілге медеу. Терезеңнің алдына келіп тұрмын, көгершіндей құсты күні жеміз деген жолдар бар еді Мұқағалидың. Сол ақ қанат құс бүгін қазынет жұртында елең еткізді. Өкініштісі, алақаннан ұшып махаббат символы болу үшін емес, бұл жолы адам баласының қаталдығы мен надандығын дәлелдеу үшін құрбан болды. Бір, екі, үш, қош Мұндай адаммен бір елде тұрып жатқаныма ұяламын. Бостандықтың құсын жабық тар жерде ұшыру не деген ақымақтық. Есі дұрыс емес шығар, сау адам олай жасамас еді. Осылайша бір ғымалақ бір қарынмайды шертіп күллі қазақты жерге қаратып жатса, Қытайдағы берік есімді қандасымыз 8 келі алтын тауып алып, керісінше қуантты. Әрине одан келіп кетер Қазақстанға да, сізбен бізге де пайда жоқ. Бірақ миллиардтаған Қытайдың ішінде мынадай үлкен олжаның дәл біздің қандасымызға бұйырғаны көңілге жылу беретіні рас қой. Айтпақшы, берік оны 5 миллион юань, яғни 830 мың ақш долларына сатып үлгеріпті. Ал оқырмандар қуаныштарынан бөлек бұл жайында білген дермен бөлісіп жатыр. Алтай деген көне түріктің алтын деген сөзінен шыққан. Ол жақта алтын көп, бір жақсы тапқан адамға қалады. Қазақтың алтынының 70% Алтай тауының маңында жатыр. Әттең. Ғаламтордың жырын жақсы ән мен түйіндесек, ән болғанда қандай десеңізші. Сіздердің құрметтеріңізге қадірменді көрермен, елордамыздың бұрынғы әкімі, қазіргі қорғанысымыздың кепілі болып жүрген Иманғали Тасмағанбетовтың әні. Ел тізгінін ұстап жүрген әр басшы осындай өнерлі болуы мүмкін. Бұл қанда бар қасиет, бірақ біз оның бәрін біле бермейміз. Басқалып қосарымыз жоқ, Ақ Сәуле, сөз өзіңізде. Негізі біздің саясаткерлерге осындай ашықтық, халыққа жақындық жетіспейді, Кәусар. Олардың да адам екендігін білдіретін осындай фактілерді көбірек күтеміз сенің айдарыңнан. Ал мен сіздерге бүгінгі айтарым осы. Севеніздің тізгін арғары әріптесім Сергей Гергельге берем. Сергей, сәттілік. Спасибо, Ак Сауле. И вот что вас ждет во второй части выпуска. Сегодня общее состояние крайне тяжелое. Угрожает жизнь. Ребенок находится на аппаратном дыхании, на искусственной вентиляции легких. После общения с сиделкой дети попали в реанимацию. Новый шокирующий случай в Шымкенте. Помним, скорбим, поможем. В Казахмысе озвучили суммы компенсации семьям, погибшим в авиакатастрофе в Жамбылской области. Бензин, возможно, подешевеет. Что способствует снижению цен на топливо, выяснили наши корреспонденты. Действия павлодарских полицейских, применивших табельное оружие к умершему подозреваемому в СИЗО, прокуроры назвали правомерными. Родственники не согласны с доводами надзорного органа. Все подробности сразу после рекламы. Меня зовут Сергей Гергель, вы смотрите 7 News.
И начинаем с шокирующего случая избиения детей в Шымкенте. Няня, по данным прокуроров, до полусмерти поколотила двух малышей за то, что они ее, внимание, нервировали. От побоев 4-летняя девочка впала в кому. Мальчик с тяжелыми травмами тоже оказался в реанимации. Наш корреспондент в регионе Ирина Абрамова сейчас на прямой связи со студией. И мы надеемся узнать у нее все подробности. Ирина, кто первым забил тревогу о том, что детей избивают? Добрый вечер, Сергей. Это были врачи скорой помощи. Именно они доставили 4-летнюю малышку в областную детскую больницу. Девочка уже была без сознания. После осмотра медики вызвали полицейских и сейчас всерьез обеспокоены ее состоянием. Диагноз жестокое обращение. Синдром жестокого обращения, закрытая черепно-мозговая травма, ушиб головного мозга, внутримозговые гематомы, множественные ушибы тела, это подкожные гематомы. Ребенок под собой без сознания. Сегодня общее состояние крайне тяжелое, угрожает жизни. Ребенок находится на аппаратном дыхании, на ИВЛ. На второго малыша, насколько я понимаю, вышли через его старшую сестру. Да, 2-летнего мальчика обнаружили полицейские по адресу, с которого вызвали скорую для избитой девочки. По данным врачей, у ребенка тоже травмы, ушибы головы, а также множественные синяки по всему телу. Однако малыш находится в сравнительно лучшем состоянии, чем его сестра, хотя он все еще в реанимации. Прокуроры уже выяснили, что до полусмерти детей избила няня. Мать 91-го года рождения, как следует из материалов следствия, надолго оставляла их с ней. Мать вот этих детей по имени Джайна составляет устный договор с женщиной Гульшахра о том, что она будет присматривать за ее детьми. За ее услуги она обещала оплатить 70 тысяч тенге. Сама мать работает в другом поселке, а эти дети были оставлены в городе Чимкенте. При выяснении обстоятельств получения телесных повреждений, эта женщина по имени Гульшахра пояснила, что она их избила. Причиной избиения было то, что эти дети ее нервировали. По данным прокурора, излишне нервную няню теперь проверят психиатры. Но пока женщина, у которой, к слову, трое своих детей, водворена в изолятор временного содержания. Уголовное дело возбуждено по статье нанесения тяжких телесных повреждений. По ней женщине грозит от 3 до 7 лет лишения свободы. На этом пока вся информация. Студия. Спасибо, Ирина. И держите нас в курсе этой шокирующей истории. Укушенный волком мужчина, житель Аягузского района Восточно-Казахстанской области, вновь попал в реанимацию из-за серьезнейших осложнений после нападения дикого животного. Больного перевели в областной центр. Сейчас состояние Амиржана Амирова оценивается как крайне тяжелое. Он находится на аппарате искусственного дыхания. Тяжесть заболевания будет зависеть от места укуса. Если укус произошел в лицо, в шею, в руку, то тогда эти укусы являются наиболее опасными. Если произошел укус, допустим, в нижней конечности, то в этом случае укусы опасны, но менее опасны, чем произошел укус в верхнюю половину, в верхнюю часть туловища. И еще зависит тяжесть заболевания от ослюнения. Чем больше произошло ослюнение раны, тем тяжелее будет протекать заболевание. В таких случаях врачи рекомендуют незамедлительно обращаться за медицинской помощью и как можно раньше пройти курс профилактической вакцинации против бешенства. Симптомы этого коварного заболевания – боли, покраснения, зуд и температура – могут проявиться лишь спустя недели, а порой и года после укуса. Напомним, на Амиржана Амирова и еще двух жителей Аягузского района волки напали 15 января этого года. Победить в схватке с хищником мужчине помогла его супруга, которая в момент борьбы с диким животным передала ему нож. Для регулирования численности этих хищных животных из бюджета выделено в истекшем году более 9 миллионов тенге в разрезе 9 районов с использованием авиационной, автомобильной техники. Произведен отстрел более 400 волков и осуществлено премирование за 328 голов волков, это охотников-любителей.
Хищникам в регионе объявили войну. Помимо охотничьих инспекций, к отстрелу волков подключились и сельские жители. Казахмыс выплатит компенсацию семьям погибших при крушении Ан-2. Информацию об этом сегодня опубликовала пресс-служба металлургической компании. Сумма, как сообщается в документе, не превысит средней заработной платы сотрудников за 10 лет. Предусмотрена и ежемесячная помощь детям жертв авиакатастрофы. Руководство корпорации также взяло на себя оплату всех затрат, связанных с лечением и прохождением курса реабилитации единственной выжившей Асем Шаяхметовой. Плюс ко всему, каждый месяц ей будут начислять 750 тысяч тенге. Напомню, трагедия произошла 20 января в Жамбылской области. Самолет Ан-2 рухнул близ рудника Шатырколь. На борту кукурузника находились 7 человек, 6 из них погибли. Предварительная причина крушения – сложные метеоусловия. Действия павлодарских полицейских, применивших табельное оружие к умершему в СИЗО, прокуроры назвали правомерными. К такому выводу в надзорном органе пришли, опросив свидетелей происшествия. Напомню, в следственном изоляторе при допросе скончался один из нападавших на страж порядка. Он был ранен сотрудником правоохранительных органов при задержании в одном из многоэтажных домов. В департаменте внутренних дел города сообщили, что их коллега произвел выстрел в целях самообороны. Сначала в воздух, а потом в бедро мужчине. Раненого тут же госпитализировали. Он пролежал в больнице 10 дней, после чего его конвоировали в СИЗО, где он умер. Предварительная причина смерти – оторвавшийся тромб. По результатам проведенного всего комплекса следственно-оперативных мероприятий будет уже дана юридическая оценка однозначно. Но по предварительным данным уже можно сделать вывод о том, что действительно те показания свидетелей, они действительно согласуются с материалами уголовного дела, в том числе с показаниями пострадавших и свидетелей. У родственников погибшего, между тем, есть претензии к полицейским и к медикам. Они считают, что стрелять в Дмитрия Кукурузкина было незачем, а врачи не долечили и выписали неокрепшего пациента. ArcelorMittal Темиртау пообещали выплатить заработные платы шахтерам и металлургам в полном объеме. Буквально несколько часов назад между компанией, акиматом Карагандинской области и профсоюзом горняков подписано соответствующее трехстороннее соглашение. Предприятие обязалось в случае снижения объемов производства высвобождаемых работников переводить на другие места с переобучением по специальностям, учитывая состояние здоровья. Исполнительный орган со своей стороны поддержит производство путем предоставления льготных тарифов на электроэнергию, транспорт, улучшение сырьевой базы и увеличение казахстанского содержания. Провели до этого несколько переговоров. Компания сейчас изыскала возможности. И до 17 февраля мы договорились, что выплата заработной платы за январь месяц будет произведена в полном объеме. С учетом той индексации, которая была предусмотрена в трехстороннем соглашении. Напомню, работники ArcelorMittal Темиртау узнали, что недополучат 25% от январской заработной платы. Прокуратура признала сокращение незаконным. Сейчас на предприятии трудится около 36 тысяч человек. Цены на бензин, возможно, снова упадут. Этого не исключает председатель правления Казмунайгаз Сауат Мынбаев. По его словам, сейчас все отечественные нефтеперерабатывающие заводы переполнены горюче-смазочными материалами. К тому же российская сторона резко увеличила объемы поставок бензина на внутренний рынок нашей страны. Отсюда и появление излишек ГСМ. Ожидаю ли я дальнейшее снижение цен? Вполне возможно. Потому что нынешняя затоварка, она все равно должна привести к попыткам быстрее освободить эти емкости. Тем более объемы загрузки нефтеперерабатывающих заводов, они не были снижены министерством. При всем этом Сауат Мынбаев заявил, что ограничивать импорт топлива из России в Казахстан никто не намерен. Вопрос повышения боеспособности казахстанской армии обсудили сегодня в Ак-Орде. Нурсултан Назарбаев встретился с секретарем Совета безопасности Нурланом Еркинбаевым и первым заместителем министра обороны Сакеном Жасузаковым. Президент дал ряд конкретных поручений, связанных с дальнейшим улучшением профессиональной подготовки военных, развитием оборонно-промышленного комплекса страны и военно-технического взаимодействия.
Вы смотрите Seven News, и мы продолжаем. 22 футбольных фаната стали жертвами массовых столкновений в Египте. Инцидент произошел накануне в Каире перед началом встречи двух ведущих команд – Замалек и Инби. Полицейские применили к болельщикам слезоточивый газ. Ранее в МВД страны сообщали, что 9 человек погибли из-за давки. Якобы люди пытались попасть на игру без билетов, что и стало поводом для вмешательства правоохранительных органов. Отмечу, сам матч из-за инцидента задержали на 40 минут, а сотрудники Министерства внутренних дел пустили на стадион, который вмещает 30 тысяч человек, всего 10 тысяч, чтобы избежать других беспорядков. В Лос-Анджелесе определились имена обладателей престижной музыкальной премии Грэмми 2015. Исполнители самых разных стилей и направлений блеснули своими нарядами на красной ковровой дорожке. Кому из них достались восхваления и комплименты критиков, а кто промахнулся с выбором туалета, в материале нашего корреспондента Айгуль Жамаловой. Этого события ждут весь год. Не только музыкальные фанаты и любители зрелищных шоу, но и сами звезды. Ведь где еще блеснуть эпатажными и вычурными нарядами, как не на красной ковровой дорожке? В этом году организаторы премии впервые разослали всем участникам рекомендации по дресс-коду. Настоятельно просили все неприкрытое прикрыть и выбрать наряды поскромнее, чтобы привлечь внимание прессы к самому торжеству. Но, похоже, правила эти не писаны некоторым поп-исполнителям. В числе фаворитов певица Кэти Перри, юная Тейлор Свифт и безбашенная Гвен Стефани, которая до сих пор остается верной своему стилю. Это творение дома моды «Версачи», и оно было создано специально под мое тело. Оно действительно заставляет смотреть на него и очень креативное. Я считаю, что этот наряд великолепен. Знаете, это платье на самом деле было запасным, но когда я сравнила первый вариант и этот, решила, все-таки черное платье мой конек, и это оно. А вот в числе аутсайдеров армянская звезда Инстаграма Ким Кардашьян. Ее наряд, который выбирал супруг Кани Уэст, больше напоминал халат, пишут критики. Они же обвинили королеву эпатажа Леди Гагу в безвкусии, мол, слишком откровенное платье. А вот Риана, которая привыкла оголяться, на церемонию явилась в чрезмерно скромном для нее наряде. Но заслужить аплодисментов и положительных отзывов ей не удалось. Единственной и безоговорочной королевой красной дорожки назвали Бейонс. Черное облегающее платье удачно подчеркнуло талию, а шлейф визуально удлинил ноги, заключили критики. Кстати, на церемонии награждения ей досталась статуэтка за лучшую R&B-песню «Drunk in Love». I'd like to thank God. Я хочу сказать спасибо Богу. Это был действительно невероятный год. Я люблю вас всех. Спасибо также моему любимому мужу. Я люблю тебя, Зи. Спасибо моей дочурке, которая сейчас видит меня. Я люблю тебя, Блу. Безусловным лидером по числу номинаций, триумфатором вечера стал 22-летний Сэм Смит. Он победил сразу в 4 категориях. Песня года, лучший новый артист, лучший поп-альбом с вокалом и запись года. Именно благодаря ему Грэмми 2015 ознаменовали церемонии молодых талантов. Айгуль Жамалова, Seven News. Итальянские чиновники утвердили план по созданию улицы красных фонарей. По их мнению, это оградит девушек легкого поведения от незаконной эксплуатации. Как говорят разработчики проекта, проституткам определят специальные места, где они будут свободно заниматься своим делом. И при необходимости смогут получать психологическую и медицинскую помощь. Однако такая идея пришлась не по душе жителям, работающим неподалеку от предполагаемой зоны красных фонарей. Я работаю в парке поблизости и считаю, что этот план нецелесообразен. К тому же есть опасения, что этот вид деятельности станет более распространенным. Отмечу, что проституция в Италии считается законной. Неправомерным является лишь организация притона и сексуальное рабство. За использование скрытой камеры можно попасть в тюрьму. Этот факт известен многим, но не каждый знает, что даже самые безобидные гаджеты со встроенным объективом чреваты последствиями. Какими, расскажет наш корреспондент.
Беназир или Бекабризи, как любит называть себя эта девушка, один из популярных видеоблогеров Астаны. В социальной сети может дискутировать на любую тему. Ее ролики набирают десятки тысяч просмотров. В работе активный пользователь интернета использует фотоаппарат или смартфон. С недавних пор задумался о покупке авторучки, встроенной скрытой камерой. Эта камера, наверное, с какой-то стороны была бы на руку в съемках социальных каких-то экспериментов. То есть показать сущность там всего нашего общества, то есть как ведет себя человек, там, снимать, как он себя ведет. То есть когда ты что-то делаешь, я не знаю, падаешь, умираешь и снимаешь где-то в каком-то месте, то да, плюс этой камеры я бы, наверное, его как приобрела бы. И, скорее всего, позже видеоблогеру пришлось бы общаться с полицейскими. В конце прошлой недели сотрудники столичного ДВД задержали молодого человека за продажу шпионских ручек с мини-камерами внутри. По данному факту возбуждено уголовное дело по статье «Незаконное распространение специальных технических средств, предназначенных для негласного получения информации». По закону приобретение как избыт данного товара грозит статьей. Это может быть крупный штраф или тюремное наказание со сроком до 2 лет. И не только у нас. Кстати, в России часы одного известного бренда мужчине стоило свободы. Его посадили на 4 года. Спрашивается тогда, где та грань между техникой шпиона и электронным товаром. Сегодня в просторах сети приобрести мини-камеры несложно. Они бывают встроены в часы, очки и даже зажигалки. Однако многие пользователи при подтверждении покупки не подозревают, что за $6 порой рискует оказаться за решеткой. Вопрос только в том, как эти товары проходят через границу. Амир Саминбетов, Жалгас Айлбеков, 7 News. И к вопросу, который прозвучал только что в сюжете, как отличить шпионские штучки от обычных электронных новинок. Об этом мы спросим прямо сейчас у адвоката Ильясова Харгильды Калкеновича. Здравствуйте и спасибо, что вырвались к нам. Ну, действительно, сейчас через интернет можно купить разнообразные гаджеты и заказать практически все. Если, например, мне уже доставили такой гаджет по почте, я тоже, получается, могу попасть под уголовное преследование? Допустим, если вы знаете, что вы заказали такой товар, то есть предназначенный для негласного получения информации, то ваши действия образуют состав преступления, предусмотренный статьей 399 Уголовного кодекса. Например, если я не знал, то есть мне понравилась какая-то вещичка в интернете, я решил ее заказать. Вот как мне определиться, это относится к специальным устройством техническим или нет, не относится? В данном случае это зависит от вашего умысла. С каким вы знали о том, что вы приобретаете такое средство. Если действительно вы знали, что это приобретаете такое средство, то действительно вы попадаете под уголовное преследование. Какая статья? 399 Уголовного кодекса. И какой срок получается? Ну, минимальное наказание, значит, штраф до 2000 месячных расчетных показателей и самое тяжкое наказание там 7 лет лишения свободы. А какие еще устройства относятся к спецсредствам? Вы знаете, это техническое средство, такое это техническое средство, которое имеет специальные функции для негласного получения информации. То есть, если, допустим, возникает сомнение в определении этого средства, то это решает экспертиза. Спасибо вам большое, что пришли к нам и ответили на наши вопросы. До свидания. До свидания. В Северном Казахстане устраивают обеды для животных. Защитники природы организовали целую операцию по спасению лесных обитателей от голода. Чтобы прокормить зверей, зерно, солому, овес и соль в заказники области завозят тоннами. Какое сегодня меню в лесной столовой, узнавала наш корреспондент Дарья Пешкова. Сотрудники природного заказника «Мамлюска» с пустыми руками в лес не ходят. Сюда чуть ли не каждый день направляются настоящие продовольственные десанты. Зверей не только охраняют от браконьеров, но и стараются спасти от голодной смерти. В этом году очень такая трудная зима, много снега выпало. И вот чтобы поддержать животных, вот именно вот в период, когда много снега, мы готовим площадки. И на эти площадки выкладываем корма.
Несмотря на то, какой для животных выдался год, урожайный или нет, инспекторы природной охраны всегда готовятся к зиме заранее. Заготавливают все сами и предлагают обитателям леса свой продуктовый набор на выбор. В меню лесной столовой сегодня для косуль, кабанов и лосей в основном овес, солома и кормовые веники. Все это лесное хозяйство заготавливает тоннами. По словам егерей, когда наступают сильные морозы, кормушки приходится пополнять по 3, а то и 4 раза в неделю. Вокруг такой столовой весь снег буквально усеян разными следами. И каждый из сотрудников знает, кто по каким тропинкам выходит к кормушкам. Александр Чуканов работает охотоведом в мамлюцком заказнике порядка 5 лет. Он в курсе всех вкусовых предпочтений лесных обитателей. Так, например, косули, по его словам, охотно лакомятся кормовыми вениками. Мы вот развешиваем, она охотно ее поедает. Также мы выкладываем соль для организма, тоже полезная соль. Вот у нас вот такой лизунец, вот она одевается, она подходит, ест, так вот языком лизнет, тут снегу схватит сразу. Когда настанут очередные морозы, пока неизвестно. Но сотрудники природного заказника говорят, что самый тяжелый период для животных уже наступил. Дарья Пешкова, 7 News, Северо-Казахстанская область. Именно таким мы увидели этот день корреспонденты 7 News. Прямо сейчас прогноз погоды, а после эфир 7 канала продолжит шоу «Фабрика звезд». Всего вам доброго и до завтра.